бүркіт әлемдегі ең биік ұшатын құстың бірі. Ғалымдар олардың 9000 метр биіктікке дейін ұша алатынын дәлелдеген. Ойлашы, сонда бүркіттер ұшақпен бірдей биіктікте ұша алады деген сөз. Бүркітті халқымыз еркіндіктің, азаттықтың, батылдықтың белгісі деп те киелі құс санаған. Олар негізінен еліміздің шығысы мен оңтүстігіндегі таулы аймақтарды мекендейді. Бүркіттің бойы 80 сантиметр, ал салмағы 5-7 келі болады. Жайылған қанатының ұзындығы 2 метрден асады. Және аспанда қанатын қақпастан ұзақ уақыт қалықтап жүре алады. Достар, білесіңдер ме? Бүркіт аң аулағанда жоғарыдан төмен қарай сағатына 320 км жылдамдықпен құлдилайды екен. Сондай-ақ, бүркіттің көзі өте өткір. Ол тау басында тұрып, 200 шақырым жердегі қоянды көріп қояды. Олардың тағы бір ерекшелігі үкілер сияқты басын 270 градусқа бұралады екен. Бүркіттің балапандары жұмыртқаны жарып шыққанда қанаты үлпілдеп тұрады. Сол үшін оларды ақ үлпек деп те атайды. Құсбегілер бүркіттің жасын қауырсын түсінің өзгеруіне қарап ажыратады. Достар, сендер Мұзбалақ мультфильмінен көрген шығарсыңдар, ә? Мұзбалақ деп 5 жасар бүркітті айтады екен.